Her adamga medisinalık saktandıru mindettelisin degen reforma tağı sınğa ilikti. Bul jol ere kampanya başçılara kızmetkerlerine ay sayın jappay 5%'dan berip oturuğa karşı sıyaktı. Sebebi şığın keler jıldın özünde 2 esege artadı dep otur. 2020 жылы жылға дейін жұмыс істейтін кез келген адамға табысының 7%-дай мөлшерде қаржы медициналық сақтандыру үшін бөлініп отырады. Соның 2%-ын қызметкер өз жалақысынан берсе, қалған 5%-ын жұмыс істейтін орны төлеуі тиіс. Мысалы, айына 70 мың алатын адам салық зейнетақыдан бөлек 1400 теңгесін сақтандыру қорына береді. Жыл бойы жиналған 20 мыңға жуық теңгесіне есесіне тегін көмек алады екен. Бірақ қаржының көп бөлігін төлейтін компаниялар мындай шығынды көтере алмаймыз деп отыр.